Павлодар облысында қаңғыбас иттер тұрғындарды қанға қақсатып жатыр. Бұралқылар өрістегі ұсақ малдарға шабуылды үдеткен. Тұрғындар қыс түссе қораға түсеме деп қауіптенеді. Сондықтан билік өкілдерінен иесіз иттердің көзін құртуды талап етеді. Мына қойды қан жоса қылып, қарнын ақтарған қасқыр емес, кәдімгі ит. Қаңғыған бұралқылар өрістегі ұсақ малды осылай жайратып, азық етуді әдет қылған. Олардан әбден мезі болдық деген тұрғындар енді бар жұмысын тастап, жабайланған иттерден қойды қорғаштап әлек. Смотрите, бегут. Смотрите. Вон баран. Вон они, смотрите. Осылайша бұл ауылда қой саны кеміп барады, есесіне бұралқылар көбейген, ауылға келген қонақтарды ең бірінші күтіп алатын да осылар. Блин, надо что-то делать. Кому обращаться? Жұрт итті атуға заңмен тыйым салынғанын білет, сондықтан өздігінен оларды өлтіре алмайды. Бұралқылар да соны білгендей әбден еркінсіп жүр. Мына қаңғыған иттер өте қорқынышты адам екен деп еменбейді. Өзіңді талап тастауға дайын тұрады. Көз алдымда қойдың ту талақайын шығарды. Дамыс істей алмай қалдым, өйткені олар өте көп. Полиция прокуратураға шағым түсіргенмен нәтиже жоқ. Ауыл халқы қанша қорықса да ұсақ малды үйде ұстай алмай өріске жібереді. Сорақысы соңғы уақытта үйірімен жүретін иесіз иттер отардағы қойларға шабуылды үдеткен. Тұрғындар жарты жылда 50-ге тартасынан айырылдық дейді. Келтірілген шығын шамамен 2 миллион теңге. Бұқараның көшеге шығудан да жүрегі шайлыққан, себебі бұралқылар ауылға кіріп байлаулы иттерді де жеп кететін болыпты. Балаларды мектепке ертіп апарып, ертіп әкелеміз, өйткені өте қауіпті. Адамның көзінше қойды талап жатқан бұралқылар балаларды аяйды дейсің бе? Бала түгілі өзіміз көшеге жалғыз жүруден қалдық. Табылжан ауылында 4000-нан аса тұрғын бар, басым бөлігі мал шаруашылығымен айналысады. Енді олар бұл ата кәсіптен жаппай бас тартпақ, өйткені өсірген мал итке жем дейді. Ал жергілікті билік иесіз жануарларды атуға заңмен шектеу енгізілгенін айтады. Тек аулап стерилдеуге рұқсат бар. Бұл әрине өте қиын жағдай. Біз қолдан келгеннің бәрін жасадық. Тұрғындардың шағымы бойынша ветеринарлар 4 мәрте келіп ит аулаған. Жалпы саны 50-ге тартып бұралқыларды алып кетті. Тұрғындар қаңғыбас иттердің қалай қаптап кеткенін түсінбейді. Бұқара қорқыныштың көкесі қыста бола ма деп күдіктенеді. Өйткені жазықтан азық таппаған бұралқылар ауылға кіріп мал мен адамға бірдей шаба ма деп үрейленіп отыр. Руслан Әбдіхалық, Игорь Казанцев, Денис Рамов, КТК, Павлодар облысынан.